Бағдарлама басында өдеткеніміздей, бүгін бізде бір емес, бірнеше ойын болады. Және дәл қазір сергіп алайық, көңіл күйімізді көтеріп алайық деген мақсатпен мен ортаға ойынға қатысатын қатысушыларды шақырам. Жігіттерді яғни. Кім қатысқысы келеді, ойын өте күрделі. Өте-өте күрделі. Ербол екі қолы көтеріліп отыр екен, Ербол келе ғой. Жалғыз жұп өкілі. А, бізде екі жұп шахап, кешірім сұрайым. Шахап жоқ, бұл айтпақшы. Бірақ алғашқы жұбымыз Ербол. Оны қазір айта алмайым. Тағы да кім қатысады? Жалғас келе ғой. Жалғас. Арстан. Шау ғой. Арстан. Және мен ойлап тұрмын, Султан Бентенде бір өкіл болсын. Али. Али. Келе ғой. Султан Бентін намысын қолдан бермейді. Және бір, екі, үш, төртеу болдық. Тағы біреу керек. Жоқ, Дарина келші, қыздардан бір қыз болсын. Ортаға келіп біздің Дарина тұрады. Я, етек емес, сондықтан мен Даринан таңдадым. Ойын өте күрделі деп кеттім. Қазір біраз қиналасыздар деп ойлаймын. Және дәл қазір қолға киетін реквизитті гизат шығарса. Алыңыздар. Бір-бірден алыңыздар, қолға киіп алыңыздар. Болат, болат. Дұрыстап жыртып алмай. Ербол сағатын шешіп дайындалып жатыр, соған қарағанда дайындығы өте мықты. Рахмет, Гизат. Қазір тағы да келесі реквизитті алып шығарады, бірақ қандай ойын екен? Тыныштық сақтайық және тыңдайық. Тыныш. Егерде көңіл күйіңіз жақпаса, донер жеңіздер. Я, Гизат, біздің донерлерімізді алып келе қойсаң. Я. Неге Дарина мен Жалғасты және Арстанды шығардық, өйткені осы мәселе кезінде Жалғас пен Даринадан бастау алды, кейін Арстан қосылды, және Ербол өзі қатысқысы келді, ал Али Султан Бентін өкілі ретінде қатысып отыр. Кім бірінші тауысады деген ойын ғой? Ербол дейді. Ал енді дайындалыңыздар, қолыңызға алдыңыздар. Тұра тұр, Жалғас. Кім бірінші, кім жылдам? Кімнің қарны аш? Я, бітіру керек. Су жоқ ма? Су жоқ. Және мен айтайын, бес дөнердің ішінде үшеуі ашы бұрышпен. Екеуінде жоқ. Кімнің жолы болды білмеймін. Ашы пиязы да бар дегендей. Я, бұл дөнердің құрамы ерекше, сондықтан қиындығы осында. Ал Сұлтан Бент сүйемелдеуге дайын болса, қолдаушыларымыз дайын болса, сіздер дайын болсаңыздар, бір, екі, үш, бастаймыз. Отыр, Жалғас, отыр. Жалғастың қарын аш сияқты. Али. Гизат, рұқсат болса бір су дайындап қоясың ба бес адамға? Күшті ма? Ашшы? Арыстан ашшы бұрышпен түскен екен. Даринаға да. Кездей соң жағдай екеуіне бірдей түсіпті. Ербол. Әбеті зор сияқты. Арыстан жылағыз кеп кетті. Қазір су алып келеді, Гизат. Жалғас. Жалғас бітіріп қоятын сияқты. Арпа. Ха-ха-ха.
Гизат бізге су алып келет. Шылай тұр, Дарина. Гизат, су. Наш кім тамаққа үлгермей қалды, осыны байқап қойдық. Не су? Және мен бұл ойынды бекер ойнатпадым, өйткені мен дайындаған, және біздің серіктестеріміз Задари нүкте кезі дүкені дайындаған арнайы сыйлығымыз бар. Міне бұл оқ негізі. Тархан? Ой, жалғас Тархан деп неге айттым? Я термос. Құтты болсын, жалғас. Өнерді жақсы көретін бетін негізі. Рахмет, көңілімізді көтеріп алдық. Және Дарина кезінде Дөнерді жалғасқа бекер сыйламапты, өйткені көріп тұрмыз. Дөнерге деген махаббаты жалғасын шексіз екен, е? Сыйлығын құтты болсын. Құрметті қыздар, үміткерлер, жалғасқа тезірек келіңіздер. Болашақта жалғаспен жарысып Дөнер жейтін боласыздар, е? Рахмет, жігіттер, қыздар, Али, Ербол, Дарина, Арыстан, көп-көп рахмет. Шешіп ар жаққа қоя салсаңыздар болады. Я. Ау? Ашты болып сосын жаман дейсіз. А, ашы болды ма? Ашты болып, тамағым ашы кетті сонын жаман. Жарайды, арыстандық да сондай болды. Ал, бір серге балдық. Және менің дайындаған тағы бір ойыным бар. Өте қысқа, мен арнай сұрақтарды әзірлеп келдім. Жайғасыңыздар, я, қыздар жігіттер. Оған дейін бар қатысушылармен ойнай берекші. Микрофонға сөйлейміз. Бірінші сұрақ, Бауыржан Момышұлының келіні кім? Мәссаған. Әлия әпке. Бауыржан Момышұлының келіні кім? Сержан. Келіні. Түрін ұмыт қалдыңыз ба? Мен түрін сұрап тұрған жоқ, есімі кім? Зейнеп Ахметова. Арыстан әйтеуір тапты бір ұпай арыстанда. Екінші сұрақ. Махаббат қызық мол жылдар шығармасының авторы кім? Әлия әпкемізге бір ұпай, жарайсыз әпке. Құрманғазының ең танымал болған өнерлі шәкірті. Али, бір ұпай саған, Дина Нұрпейісова. Және төртінші сұрақ. Өлмеудің жолын іздеген жыршы ақын бізде кім? Жоқ. Арыстанға тағы бір ұпай кетті. А, Ерболға кетті. Ербол, кешірім сұрайым. Және ең соңғы сұрақ, мұқият болыңыздар, өйткені өте жеңіл, өте оңай. Қазақ вальсінің королі кім? Шәмшіні барлығы тапты. Енді кімге беретін болдық ма сыйлықты? Біздің Energy Life серіктесіміздің бізге дайындаған екі адамға деген сертификатын мен Әлия ханымға берем. Табыстаймын, құтты болсын, әпке. Барып, шынығып, жаттығып, салауатты өмір салқын. Азасыз ба, білмеймін, енді ол жақ өзіңізге байланысты, жаттығуларға байланысты.